Кеше түнде Қарағай ауданында тұрғын үйдің шатыры өртке оранды. Баспананың жалпы ауданы 300 шаршы метр. Соның тең жартысын қызыл жалын шарпыған. Өрт сөндірушілер келмес бұрын тұрғындар үйлеріне шығып үлгерген. Әзірге орын алған оқиғаның себебі мен шығыны анықталып жатыр. Ағымдағы жылдың ақпан айының 13-ші жұлдызында сағат 04:55 шамасында құрық ауылы номер 7-ші өрт сөндіру бөліміне 1-ші шағын аудан 9-ші үйінің 2 қабатты тұрғын үйдің шатыры жанған жайында хабарлама келіп түсті. Шақырылған жерге номер 7-ші өрт сөндіру бөлімі шықты. 1-ші шағын аудан 9-ші үйдің шатыры жанып жатқаны расталды. Зардап шеккендер жоқ. Қазіргі таңда номер 7-ші өрт сөндіру бөлімі 2 техника қызметкерлері өрт сөндіруге жұмыстандырылды.